Шағын бизнесті қолдау кәсіпкерлердің іс-қимылын жеңілдетіп қана қоймайды. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік беріп, жұмыссыздықты азайтады. Сонымен бірге президент бизнестің бақылаусыз қалмайтынын баса айтты. Әсіресе қызмет көрсету саласындағы жұмыстарды қарапайым тұтынушылар қадағалайтын болады. Заңды өрескел бұзғандар тиісті жазаланбақ. В рамках концепции слышащей государства. Көкшетауда халығыныне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында Рио сауда ойын сауық орталығында салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасының кодексіне жаңа өзгерістері бойынша республикалық науқан өткізілуде. Қала тұрғындарына жаңа жылдан бастап енгізілген заңдағы өзгертулер жайында ақпарат берудеміз. Бұл мораторий және кәсіпкерлердің салықтан босатылуы. Заңдағы жаңа өзгерістер жеке кәсіпкерлерді табыс салығынан, әлеметтік салықтан сонымен қатар бірыңғай жер салығынан босатып отыр. Атаулы жеңілдік Қазақстанда жеке ісін дөңгелетіп отырған 1,2 миллион жеке кәсіпкерге қатысты. Осылайша жеке кәсіпкерлер қалтасында 380 миллиард теңге үнемделіп, өз ісін дамытуға мүмкіндік алып отыр. Бүгін біз заңнамаға енгізілген өзгертулер жайында естіп келдік. Кәсіпкер ретінде мемлекет тарапына айтар алғысымыз шексіз. Өз ісін ашам деушілерге үлкен қолдау деп есептеймін. Екі қолды бос қоймай жұмыс істеу керек. Үш жылға табыс салығынан босатылған кәсіпкерлер өз істерін дамытуға мүмкіндік бар. Салықтан үш жылға босату құқығына тек қана жеке бизнесін ашып отырған қазақстандықтар ие. Жер қойнауын пайдаланушылар, акциздік өнімдерді өндірушілер, ойын бизнесі, сыртқы экономикалық қызмет қатысушылары, несие бюролары, күзет саласы босатылмайды. Баласа Жақсыбай, Сабырбек Құлатай, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.